қаланың 50-ден аса тұрғын алабының 20-сында атауы қайта жаңартылды. Мұнан басқа 47 атаусыз көшеге тарихи тұлғалардың есімі берілді. Айта кетейік, бұған дейін арнайы топ жұмыс деп қоғамдық тыңдаулар өткен болатын. Қалалық мәслихаттың кезектен тыс 18-ші сессиясында мұнан өзге бірнеше мәселе қаралды. Облыс орталығы жылтана үлкейіп келеді. Жаңа тұрғын алабы мен көшелер пайда болып жатыр. Жедел жәрдем коммуналдық қызмет мамандары шақыртумен барғанда жазбай жаңылмай табу үшін оларға географиялық және тарихи есімдер беру ұсынылған. Сөйтіп болған дейін арнайы құрылған топтың нұсқауымен бірнеше көшеге атау беріліп қайта жаңартылды. Өткен аптада Алматы, Астана аудандарында қоғамдық тыңдаулар өтті. Осы көше атаулар, елді мекендердің атаулары жөнінде жалпы көпшіліктің қолдауын алды. Бұл енді атап айтсақ, енді мысалы мына жаңақоныс екі тұрғын үй алабында көптеген көшелердің барлығы атауы жоқ еді. Солардың барлығы не қоғам қайраткерлері, алаш қайраткерлері, кеңес одағының батырлары, біздің елімізге белгілі атақты жазушы, ақындар, солардың аттары берілді. Мәселен, Заречный 4 Сарайшық, Жаңаауыл 2 Аралтоғай, Жаңаауыл 3 Ақсу, Шығыс 2 Байқоныс болып өзгертілді. Сондай-ақ Есет Баты тұрғын алабындағы атауы жоқ көшелерге Сәпура Матинқызы, Сәрке Батыр, Шәкен Ниязбеков, Әзілхан Нұршайықов, Зейнолла Қабдолов секілді тұлғалардың есімі берілді. Әрбір депутаттың өзінің аумақтары бар ғой, сонда бізде менің аумағымда бауырластар 1 және сол 5-ке дейін аталады. Бұл енді қоғамда өте бір қиын зат, өйткені қайталанып тұрады бұл аттар. Бауырластар 1, 2, 3 деп. Сондықтан да оларға да бауырластар 3-ке, мысалға кеше Байқадам деп ат қойылды. Бауырластар 5-ке Көкжиде деген атаулар қойылып, осы сол елді тұрғындардың да көпшіліктерінде наразылығын алып жатыр. Мысалға Көкжиде, мынау жаңағы Байқадам дегендер мына біздің өзіміз облысымызға байланысты жақсы тарихи орындардың атаулары ғой. Солар сол үшін мына болашақ мына елдің адамды азаматтары өсіп келе жатқан нелеріміз бәрі осы елдің атауларын жақсы біліп жүру керек және айтылуға оңай. Жаңақоныс екі тұрғын алабында да атауы жоқ көшелер бар. Бүгінде оларға арнайы құрылған топтың ұсынысымен Тәуекел хан, Ақтанберді жырау, Бұхарбай батыр, Жақып Ақпаев, Ғабиден Мұстафин, Тұманбай Молдағалиев, Мәлік Ғабдуллин және Спандияр Көбеев секілді батыр бабаларымыз бен ақын жазушыларымыздың есімдері берілді. Сондай ақ сессия отырысында қаладағы жергілікті өз өзін басқарудың аумақтық кеңесін құру жайындағы ұсыныс қаралды. Аумақтық кеңестер мына қаладағы проблемалық мәселелерге тез ден қою, оларды тез шешу мақсатында құрылды. Кеңестердің құрамына қалалық мәслихаттың депутаттары, жергілікті халық және де мына әртүрлі серіктестердің өкілдері енгізілді. Қазіргі таңда 38 аумақтық округтер құрылды. Жиын барысында қала әкімі Асхат Шахаров сессияда қаралған мәселенің барлығы шаһардың дамыту жолындағы ұсыныстар екенін атап өтті. Депутаттарға ортақ мәміледе жұмыс жалғаса беретінін жеткізді. Дархан Мектепбай, Аймағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.